Жаштарды спортқа тарту бұл жоғыр кенішін депутат Улан Примовтың мақсаттарының бірі. Бұға байланышты Ош облысының Алай райондағы бірнеше жаштардың башын біріктіріп, Алай Ош Прим волейболды командасы түзілген. Бірнеше уақыттан бері аталған команданы моралдықта, материалық жақтанда қолдау көрсетіп, алардың ертең күн өлкі намысын чет жерлерде қорғаусына шарт түзіп беріп жатқанын спортшылар белгілешеді. Балдар, Құда қаласа, бұдан кейін дағы ұшу алдыға қойылған нәрсеге жақсы үмітіміз бар. Біздің команда ең биылғы жылы жаңа құрылып, бірінші, екінші турға ғана қатысып, әмі бастап атамыз. Құда қаласа, балдарда үмітіміз зор. Жоғарғы кеңештің депутаты Улан Примов бүгінгі күні де жаштардан үміті чоң екендігін баса белгілеп, аларға баш аяқ, бірдікті спорттық форма жана жабдықтарменен қамсыздады. Жақсылықтарға спорттың өнімісінде саны қошқан формалары болсын. Футболдасын. Алай Ош Прим командасы. Алдыға шығарып жүргенімізді. Форманы айтсақ, дегеле форманы бұға чейін бұнда спонсор болған емес. Бұл бірінші жолы көрініш болдады, балайда чоң жауапкершілік. Бұға чейін да игіліктерді жаратамыз деп терең ішенеміз, командамыз жақсы болып, Құда қаласа келешек алдыда. Чоң рахмат. 12 спортшыдан құралған команданар біріне баш киімінен тартып бұт киіміне чейін, өздерінің өлшеміне және жоғарғы сапаттағысы таңдалғанған. Мұнан сырқары бірдікті форманы түсеу қандай болу керектігі де команданың шешіміне лайық. Әлеми бұға чейін Қырғызстанның чемпионатында ойын көрсетіп, 4-ші орынды бағындырышқан команда бүгінгідей қамқорлық қолдаулар әрдайым бұлантылып тұрса, дем өзге дем қосылып, игіліктерді жаратуы шексіздеседі. Бұға чейін да бізге көптеген салымдарын қосып, жардамдарын беріп жүрген. Азыр ұштапта біз қайырылып, едини форма деп сұранғанбыз. Едини форма бүгінгі күнде келіп, балдардың бары киіп, залда ойнап жатсат, ұшыл форма келді бізге жаңы. Ұлан әкеге чоң терең-терең разышылық білдіреміз. Анан біздің команданың құрылғанына аз ғана уақыт болды. Құда қаласа, бұйырса алды да. Жақсы-жақсы игіліктерге жетсеміз деп үміт қыламыз. Алай районынан шайланып жоғары кеңешке барған депутат Примов аталған аймақтағы елдің социалдық, мәдени және жаштардың әртараптық жетілуіне болған әрекеттерін көре бермек екендігін өкілдері белгілешеді. Мына ошолардың қатарында Алай Ош Прим волейболдық командасы да берілген қолдауларды ақтап, өлкө ішінде райондун чет жерлерде өлкө намысын қорғап беришет деген терең ишеничте. Бұл кишинин негизги максаты ушул Алай районунун атуулу эл өкүлү катары аймактагы спортту жандандыруу, жаштарды спортко болгон кызыгуусун арттыруу, жалпы эле спортту өнүктүрүү максатында ушул кадамдарга барып атат. Буюрса спорт командасы үчүн чоң демөөрчүлүк кылды. Негизи жакында боло турган республикалык чоң мелдештерге ушул Алай Ош Прим командасы катышып чоң ийгиликтерди жаратат деген ал кишинин чоң ишеничи бар. Чынында өлкөнүн атын чет жерге чыгарып, мамлекеттин кандай экендигин көрсөтүүчү топтордун бири булар спортчулар. Мамлекет жана жеке тараптар качан гана бул багытка көңүл коюп, колдоо көрсөткөндө гана жемишин көрүүгө болот. Ал эми бүгүнкү Алай районунун спорттун волейбол боюнча курама командасы да жакынкы убактарда чоң-чоң ийгиликтерди багындырышын каалап туралы. Абай Нурбашевиков, Эдил Эгембердиев, Кудайберди Канов, Ош Прим жаңылыктары, Алай району.